Бесінші рейтингтік белдесу Дамир Кариев, Адлет Хуптуев, Адлет Қырғызстан спортшысы, ал Дамир жергілікті алматылық спортшы, жасы 34-те. Және роллер джиу-джитсу клубының жаттықтырушысы екен барлығымызға белгілі. Біне бірден аяққа шабылдай бастады, қазір дзеге ортовасын жасай алады ма? Жоқ, Хуптуев әзірше барлығын көріп тұр, еш қиындықсыз қорғана алды. Қазір енді Дамир Кариев қарсыласының аяқтарын айналып өтуге тырысатын болады. Әзірше ұпай жоқ екен, естеріңізге сала отырайын. Ұпайды тек қана тейкдаун үшін алуға болар еді, бірақ екі спортшыда тейкдаун жасап үлгерген жоқ. Сондықтан Кариевтің қазіргі мақсаты, Хуптуевтің да жалпы мақсаты уақытынан бұрын жеңіске жетуге тырысу, қылқындыру, ауырту әдістерін іздеу. 55 секундтай уақыт бар, одан кейін ұпай да беріле бастайды. Сондықтан соны түсінген екі спортшы қазір біраз қарқынды төмендеткен сияқты. Міне, қарсыласының аяқтарын айналып өткенімен Дамир Кариев бұл жерде ешқандай да ұпай еншілемейді. Міне, тағы да жақын қалды. Түсінуімше, Әділет Хуптуев қарсыласының арқасына шықпақшы болды. Аяқтарын байлап, орап, белін болу деп аталатын әдіс арқылы қарсыласының арқасына шықпақшы болған еді. Бірақ Кариев оңай шағылатын жаңғақ емес, және джиу-джитсуда талайды көрген спортшы. Сондықтан бұндай әдіс тәсілдермен Дамир Кариевті таңғалдыру мүмкін емес. Я, міне енді ұпайды еншілеуге жақын қалды. Кариев қарсыласының аяғын айналып өтіп жерде ұстап қалады ма қазір? Бұны түсінген қазір Хуптуев өз қателігін уақытында түсінген сияқты қылқындыру әдісіне түсіп қала жаздады. Кариев қарсыласының мойнын қысып ұстап алған. Бұл жерде әлі жоқ. Аяқта тұрып күресуге тырысады ма жігіттер? Тейкдаун жасауға тырысады ма екен? Өкшеден ұстап құлатпақшы болды Дамир. Міне тағы да қарсыласын партерге тартып алды. Халфгард позициясы және екі ұпай бар. Бұл жерде таза свип. Аудару әдісі, яғни екі ұпайды Дамир еншілет деген сөз, және бұл жерде Әділет Хуптуев қазір аяқпен қылқындыру әдісін жасап көрмекші. Тағы да Дамир Кариев қарсыласының аяқтарын айналып өтуге жақын қалды. Бейті болу әрине. Сәл ғана жақын қалды. Аяқтарын айналып өту қарсыласының. Халгард деуге де келмейтін шығар бұл позицияны. Қарсыластарының аяқтарын қысып ұстап алмаған толықтай. Және Әділеттің не көздегенін Дамир түсініп тұр әрине. Барлық шабуларына еш қиындықсыз жауап беруде. Аяқтайын алып өтіп ұстап қалуға сәл ғана жақын қалды Дамир Кариев. Қылқындыру әдісін жасап көреді ме? Бұл жерде қолын өте
міне тағы қазір екі ұпай кем дегенде екі ұпай еншілеуі мүмкін Дамир, болмаса одан да көп ұпай алуға мүмкіншілік бар. Міне енді гард айналып өтті деген кезде Әділет Хуптуев құтылуда. Фулмаунт, қарсыласын үстінен шығалды, аяқтарын айналып өтіп, демек үш ұпай бар деген сөз. Қалған 43 секундта әрине Әділет Хуптуевтің қолынан келе қоймас 5 ұпайды қайтару. Еш қиындықсыз қазір. Қалқындыру әсін жасап көрмекші болды бұл жерде. Бірақ шыны керек бұл жерде қырғызстандық спортшының тәжірибесінің жетіспеушілігі байқалып отыр бірден. Соңғы секундтар, сонда бір керемет өзгерістер бола қоймас. Есеп 8-0. Дамир Кариев Арлан Грип Про аясындағы өзінің сәтті дебютімен бір құттықтап қой. Победу в этой схватке одержал Дамир Кариев.